14 жасқа толған балаларға арналған. Теңіз түбіндегі інжу маржандай қасиетті қазақ сөзінің құпиясы тылсым, құнары мол. Астарлап айтқан бір ауыз сөздің құдіреті, азуын айға білеген арыстанның айбатын тоқтатып, азулыны ымыраға көндірген. Ендеше сөз қадірін өз қадірім деп ұғынған ұлтымыздың ұлағатын ұстанып, сөз асылын тереңнен тере білейік. Армысыз көрермен, Қызылорда телеарнасының хабарында маржан сөз теле интеллектуалдық сайысы. Және мен Аяжан Қайратқызы. Интеллектуалды хабарымызда бастамас бұрын алдымен ойын шартымен таныстырып өтсек, біздің сайысқа 2 топ қатысады және 2 ойыншыдан болады. Және біздің интеллектуалдық сайысымыз негізінен 4 кезеңнен тұрады. Алғашқы кезең сөз маржанын терсеңіз деп аталады. Бұл кезеңде белгілі бір сөзге мақал мәтел құрастыру керек, немесе мен мақал мәтелдің басын айтам, ал ойыншыларымыз қалған жалғасын табуы тиіс. Ал екінші кезеңіміз ақылдың кені халықта деп аталады. Бұл кезеңде ойыншыларымыз 10 сұраққа жауап беруі керек, және бұл жерде тапқырлық пен шапшаңдық аса маңызға ие болады. Үшінші кезең жекпе-жек сайысы. Енді бұл кезеңде 2 топ бір-біріне дайындап келген көнерген сөздерін, яғни үй тапсырмасын қояды, және келесі қарсылас топ сол көнерген сөздің мән мағынасын ашып беруі тиіс. Соңғы кезеңіміз бұл бізде сұлу сөздің сиқыры деп аталады. Яғни бұл кезеңде ойыншыларымызға тұрақты сөз тіркестері беріледі, және осыны ойыншыларымыз берген сөз тіркестерінің мән мағынасын ашып, және соған сөйлем құрастыра білуі керек. Сайыстың кезеңдерімен таныс болсақ, бізге осы енді сайысқа қатысушы ойыншыларымызбен танысайық. Алдымен Тұмар тобының мүшелері Айнұр Қожбанова және Перизат Мылтықбаева, нөмірі 257-ші орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімдері. Келесі Алғырлар тобының мүшелері қаламыздағы нөмірі 212-ші мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушылары Ақерке Әбдікәрімова және Эльвира Сейілова. Бүгінгі ойынымызға қазылық сарапшылық ететін біздің сарапшымыз отыр. Таныс болсақ, облыстық тілдерді оқыту орталығының оқытушысы Аяжан Әбдібекова. Ендеше ойыншыларымыз дайын болса, сайысымыздың бірінші кезеңіне көшейік. Жоғарыда айтып өткенімізде бұл кезең сөз маржанын терсеңіз деп аталады. Яғни бұл кезеңде мен мақал мәтелдің жартысын айтам, ал ойыншыларымыз сол мақал мәтелдің әрі қарай жалғастырып әкетуі тиіс. Енді алдарыңызда тұрған батырманы басу арқылы тез әрі жылдам өздеріңіздің тапқырлықтарыңызды білдіріп жауап берсеңіздер болады. Ендеше сіздерге сәттілік тілеймін. Алғашқы кезеңімізді бастайық. Бірінші, ағаш тамырымен, адам досымен мықты. Керемет, өте дұрыс жауап берілді. Келесі, жолдасын тастаған, Тұмар тобы. Отанында тастайды. Сәл қателестік. Жолдасын тастаған жолда қалар деген бізде тағы осы досқа, қадір қасиетін ұғындыруға арналған керемет мақал мәтеліміздің жиынтығы бар екен. Енді келесі, жақсымен жолдас болсаң, жолдас болсаң жетерсің мұратқа, жаманмен жолдас болсаң қаларсың ұятқа дейді. Керемет. Жақсы, енді келесі мақал мәтелімізге қарай ойыссақ, жат жердің қаршығасынан, Алғырлар тобы. Өз елінің қарғасы артық. Дұрыс, жат жердің қаршығасынан өз еліңнің қарғасы артық. Ақ сауыттың жағасы бар, жеңі жоқ. Бір жақсы адамға байланысты айтылған мақал мәтел. Ақ сауыттың жағасы бар, жеңі жоқ. Қадірі жорама кепкенше деген сияқтыға келеді ғой жауап. Иә, сәл-сәл келіп тұрсыз. Алғырлар тобы жақындады. Ашуына байланысты жақсы адамның айтылған. Ақ сауыттың жағасы бар, жеңі жоқ, шын жақсының асшуы бар, кегі жоқ екен. Енді Аяжан ханым самал Алғырлар тобы сәл-пәл жақындаған секілді болды жауапқа. Келесі, атың барда жер таны желіп жүріп, Тұмар тобы. Атың барда жер таны желіп жүріп, асың барда ел таны беріп жүріп. Керемет. Атың барда жер таны желіп жүріп, асың барда ел таны беріп жүріп деген екен. Келесі, әне-міне дегенше 8-ші мақал мәтелімізге де келіп жеткен екенбіз. Ендеше сәлі шапшаңдықты, тапқырлықты қосайық. Ас қадірін білмеген аштан өледі.
Алғырлар тобы. Ат қадірін білмеген жаяу ғана. Керемет, дұрыс жауап. Тақыр жерге су төксең, жүруге тайғақ болар. Жаманға сырыңды айтсаң, тар жерде аяң болар. Дұрыс айтасыз. Яғни тақыр жерге су төксең, жүруге тайғақ болар, жаманға сырыңды айтсаң, тар жерде айғақ болар. Дұрыс, өте жақсы жауаптардың бірі болды. Бал тамған тілден Тұмархан. Уда тамады. Бал тамған тілден уда тамар деп, осы біздің тіл кеспек болса да бас кеспек жоқ деген секілді тілге қатысты айтылған өте бір керемет мақал мәтелдерінің жиынтығының бірі екен. Бүгінгі біздің тақырыбымызға да бір ойысып тұрғандай осы мақал. Ендеше әне-міне дегенше осы бірінші сайысымыз аяқталды, екінші сайысымызға қарай ойыссақ. Біздің екінші кезеңіміз ақылдың кені халықта деп аталады. Бұл кезеңде ойыншыларымызға 10 сұрақ қойылады және сол 10 сұраққа жауап беруі керек. Енді бұл жерде де белсенділік танытып, аса бір шапшаңдылық білдірсеңіздер, сол маңызды болып саналады. Бұл жерде енді көне сөздерді және көнерген салт дәстүрлерді айтатын болам, және сол салт дәстүрлердің сіздер мән мағынасын ашып берсеңіздер. Ендеше сіздерге сәттілік тілеймін. Ала жіпті аттамау дегеніміз не? Ала жіпті аттамау дегеніміз, жалпы оқушыларға болсын қазақта тәрбиені бірінші орынға қоямыз ғой. Сол себепті біз ешкімнің ала жібін аттамай, ешкімнің алдынан кесе өтпей, түзу жүру, яғни ешқандай қателеспеу деген мағынаны білдіреді. Дұрыс айтасыз, осы қазақ дүние танымында ала жіп туралы әртүрлі ұғымдар мен түсініктер бар. Оны өзіңіздер жаңа айта өттіңіз. Мысалы, баланың тұсауын кескенде және адамдар қатты ренжіскенде, тағы да басқа осы әдеп ғұрыптарда ала жіп бейнесі қолданылады екен. Солардың бірі осы ала жіпті аттамау деп аталады. Және ол адалдыққа, адамгершілікке сай қолданылатын теңеулердің бір саласы деп қарастырсақ болады. Келесі, көңіл шай дегеніміз не? Тұмар тобы. Көңіл шай деген, мысалы бір үйде қаралы жағдай болса, сол үйдің кісілерін, көршілері болсын, ет жақын туыстары болсын, шамалы болса да көңілдеріне медеу болайын, жұбатайын деген мақсатта шақырып, еңселерін көтерсін, шай ішсін деп көңіл шайға шақырады. Дұрыс айтасыз. Енді адам өмірінде осы қуанышты да, қайғылы да кезеңдер болады. Сол кезде ағайын туыс болсын, ауыл аралас адамдары болсын, осы белгілі бір жаңа туысқанның басында өткен қайғыны да, қуанышты да бірге бөлісе білген екен. Осы енді қайғысына, басына іс түскенде қайғысын бөлісу мақсатында үйлеріне шақырып, көңілдерін аулау үшін осындай көңіл шай берген екен. Айрылысар көже дегеніміз не? Тұмар тобы. Көшіп бара жатқанда, мысалы, қоңсы қолаңмен қоштасу мақсатында, немесе ағайын туысымен басқа жаққа қоныс аударып бара жатқан кісілер бір-бірін қонаққа шақырып, айрылысу көжесі есебінде дәм татқызады. Осылай өздерінің бақыттарын айтып, осындай жерге біз бара жатырмыз деген сияқты ағайын туыспен қоштасып батасын алады. Дұрыс айтасыз, бұл да біздің салт дәстүрлеріміздің бірі болып саналады. Енді көрші қонғанда біз айтамыз ғой, ерулік беріп жатады деп, осы ағайын туыспен аралассын, көршілермен етене жақын болсын деп. Енді сондай секілді, соның айрылысар көже дегенде түрі бар екен. Яғни ол көрші басқа ауылға көшіп бара жатқан кезде қоштасар шайын беріп, бұл жерде енді көже деп сыпайылап айтылғаны болмаса, негізі сыбағалы табақ беріледі екен. Ас беріліп, осылай үлкен той думанда болады екен. Ендеше дұрыс жауап берді, қабылдаймыз. Келесі, шараны шайқау дегеніміз не? Тұмар тобы. Кішкентай нәрестені шілде суына түсіріп, кәдімгі қырқынан шығарған сияқты суға түсіріп шомылдыру, жаңа киімдер кигізеді үстіне, тырнағын, шашын алады. Сол кезде жаңағы әйелдерді шақырып, жас аналарды шақырып, бір шай береді. Шараны толықтырып жерсем бола ма? Әрине. Шараны шайқау дегені, сол жаңа дұрыс айтып отыр, жаңа туған жас нәрестенің ауыл аймақ жеңгелері, үлкен абысындары суға түсіріп, сол суына алтын, күміс, көбіне енді қазақ халық күмісті пайдаланған, ол күміс салып, соны таратады, жаңа күміс салынған суға баланы түсіріп, сондай күмістей болады, болсын, төзімді болсын деген сияқты халқымыз солай дәстүр ырым жасап, солай суға түсірген. Дұрыс, жауаптарыңыз қабылданды. Енді шараны шайқау дегенді біз шілде суы деп те айтсақ болады. Осы қыз келіншектерден жиналған жаңағыдай күміс бұйымдарын, сақиналарын, алқаларын суға салып, шайқау арқылы бір-бірлеріне таратқан екен. Осыны бізде шараны шайқау деген салт дәстүрлеріміздің бірі. Келесі, жарыс қазан дегеніміз не? Босануға бара жатқан кезінде
бір енесі болсын, әйтеуір ет жақын абысыны болсын, жеңіл пісетін тағамды дайындайды. Яғни сол тағам тез, неғұрлым тез піссе, келіншек солғұрлым қиналмай аз уақытта босанады деген ырым бар. Дұрыс айтасыз. Енді осы аяғы ауыр әйелдің қиналмай босануы үшін жасалатын ырым тыйымның бірі. Жақсы, келесі қалжа дегеніміз не? Қалжа дегеніміз жаңа босанған келіншектерге өзінің туған әке-шешесі болсын, немесе ата-енесі болсын, осы босанған жаңағы келіншекке қой сойып, сол қойды асып беретін болған. Себебі бізде енді салт дәстүрге берік ұстанған халықпыз ғой, жаңағы баланың несі сүйегі тезірек қатайсын деп мойын омыртқасын жегізген, және де жаңа туылған аналардың тістері де барлығы босап тұрады, сол сүйектері де барлығы босап тұрғаннан кейін осы сорпасын беріп, солайынан барынша енді жас аналарды баптайтын болған. Керемет, толық жауап бердіңіз. Яғни бұл келінге арнап байланған қой екен. Осы баланы дүниеге әкелген кезде ана өмірінің енді орны орасан зор деп айтамыз ғой. Осы кезде қазақта босанған әйелге арнайы сойылған қойдың еті біткенше келінді жеке қалжалаған екен. Жаңа өзіңіз айтпақшы, ол тісі түсіп қалмасын деп, және жаңада денсаулығы тезірек орнына қалпына келсін деп жеке қалжалаған екен. 6 күн ішінде үй шаруашылығына айналысып кетеді деді. Дұрыс айтасыз. Тыйым бойынша. Жауап қабылданды. Келесі, ат тұлдау дегеніміз не? Жаңағыдай қайтыс болған адамның атын басқа ешкім мінбейді, немесе сол жерде молда имамдар сояды, жаңағы атты сояды, болмаса жаңағыдай өзінің жақын туысқанына береді. Негізінен қайтыс болған адамның жаңағы жылдығы өтпей жатып, оның ешқандай дүниесін пайдалануға рұқсат етілмейді. Бұл қазақ халқының дәстүрлі аза тұту рәсімі болып саналады. Қаза болған адамның атына ерін теріс ерттеп, үстіне киім кешегін жайып, қару жарағын іліп, ел үстінде, ең үстінде бас киімсіз қалдырған екен. Осылайша оны тұл ат, кейде қаралат деп атайды. Және тұл ат жыл бойы сіз айтпақшы мінілмеген және бос жүрген. Бір жылдан соң марқұмның асына сойылған атты соярда да жоқтау айтылған екен. Керемет, қабылдауға болады жауаптарыңызды. Келесі, деңгене дегеніміз не? Деңгене дегеніміз бір малды қысқы азыққа дайындап, семіртіп, баптап, сойып, жілікке бөліп таратамыз туған туысқанға, немесе сол үйдегі ет жақындары бөліп алатын болған. Деңгене деген сол малдың еті ғой, жілік деп. Жалпы деңгене дегеніміз ол көрші ауылдан келген 3-4 жігіт алдымен түсетін үйін сайлап алып, сол үйдің жанына барып, деңгене жеуге келдік деп айтатын болған екен. Ет қой енді сол, деңгене деген жілік ет. Дұрыс айтасыз. Ал үй иесі бұл сөзді естіген соң семіз бір қойды сойып, етін түгел қазанға салып, жаңағы сол 3-4 жігітті қонақжай етіп қарсы алған екен. Соңғысына да келіп жеттік. Енді сәл жылдамдықты қосайық. Ат құйрығын кесу дегеніміз не? Ат құйрығын кесу деген араздасу, бірін-бірін көрмей кету, қатты ренжіскен кезде олар ат құйрығын кесті деген сөз бар. Дұрыс айтасыздар. Бұл біздің енді салт дәстүріміздің біріне жатады. Ел арасында әртүрлі жағдайлармен қақтығысқан, осы енді көрместей болып бір жола кетіскен, бітіскен адамдар өз елінен, туған туыстарынан безіп кетеді екен. Енді осындай жағдайда ол өз атының қыл құйрығын кесіп, қолын төбесіне қойып, елден шығып кететін болған. Безіну бір-бірінен. Бұл енді келмеудің, осы ағайыннан елден безінудің бір көрінісі екен. Бізде сонымен қатар айтып жатамыз ғой, ат құйрығын кеспе деп, төбеңе қолыңды қойма деген сөздерде осы жаңадай салт дәстүрімізден туындаған екен. Енді алғашқы екі кезеңнің қорытындысына да келіп жеттік. Осы қорытынды бойынша біздің сөзді келесі сарапшымызға берсек, қай топ оза шапты, қай топ бәсеңдеп жатыр, өзіңіз айта өтсеңіз. Бірінші сайыс бойынша Тұмар тобы 24 ұпай, Алғырлар тобы 13 ұпай жинады. Екінші кезең бойынша Тұмар тобы 28 ұпай, ал Алғырлар тобы 13 ұпай жинады. Жалпы алғанда Тұмар тобы 52 ұпаймен алда тұр, Алғырлар тобы 26 ұпаймен келе жатыр. Түсінікті, рахмет көп. Ендеше біз әне-міне дегенше үшінші сайысымызға да, үшінші кезеңімізге де келіп жеткен екенбіз, яғни жекпе-жек сайысы деп аталады.
Бұл жекпе-жек сайысы өзінің аты айтып тұрғандай, екі топ бір-біріне дайындап келген сұрақтарын қойып жекпе-жекке түседі. Үшінші кезеңнің шарты бойынша ойыншылар көнерген сөздердің мағынасын ашуы тиіс. Екі топ бір-біріне алдын ала әзірлеп әкелген сауалдарын жолдайды. Ал енді сайысымызды бастайық. Сұрақты бірінші болып, ұпай саны бойынша алда тұрған Тұмар тобы қояды. Сіз кезек өздеріңізде. Көнерген сөздеріңізді қойсаңыздар болады. Бірінші көнерген сөзіміз жүргем деген сөздің мағынасын ашып берсеңіздер. Айта берсек болады ғой. Жүргем дегеніміз олжа пайда деген мағынада, яғни жүрген аяққа жүргем ілінеді деген мақалды алсақ болады. Олжа пайда деген мағынада. Өте жақсы жауап. Жүрген аяққа жүргем ілінеді дейді. Дана халқымыз пайдалы, олжалы болуды мақсат етіп айтылған сөз екен, көне сөз. Рахмет. Керемет. Енді Айнұр ханым, осындай сіздер сабақ барысында оқушыларды білімге үйрету мақсатында осы қазақ тілі әдебиет пәнінің аясында көнерген сөздерді, мақал мәтелдерді қаншалықты жиі қолданып отырасыздар? Көнерген сөз грамматика да бар, әрине тақырып болып берілген. 6-5 сыныптарда, 5 сыныптың грамматикасында бар көнерген сөз. Балаларға қызықты бұл, өйткені білгісі келеді әрине көне сөздердің мағынасын. Енді қолданыста болмағаннан кейін әрине білмей жатамыз, білмей жатады балалар. Бірақ қызықты әрине. Оны біз жаңағы сөздіктерден қарау арқылы балаларға түсіндіріп айтып отырамыз әрине. Керемет. Енді келесі алғырлар тобы өздеріңіздің үй тапсырмасынан алып келген көнерген сөздеріңізді қарсылас топқа жолдасаңыздар болады. Қабадан деген сөздің мағынасын ашып берсеңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, айтуларыңызға болады. Қабадан деген жас шыбықтан иіліп тоқылған, жасалған жас талдан балық аулайтын құрал. Алғырлар тобы айта өтсеңіздер, жауапты қабылдаймыз ба? Қабылдаймыз. Өте дұрыс жауап берді. Яғни жас талдан жасалған балықтың ауы құралы болып табылады. Түсінікті. Енді келесі Тұмар тобы сөз кезегі өздеріңізде. Келеме деген сөздің мағынасын ашып берсеңіз түсіндіріп. Бұрындағы әйелдердің көбінесе қыздардың шәйден тігілген көйлектері, киімдерін айтсақ болады. Жауапты қабылдаймыз ба? Жауап толыққанды дұрыс, шәйден тігілген көйлек. Енді келесі алғырлар тобы өздеріңіздің көнерген сөздеріңізді айтсаңыздар. Сіздерге қоятын көнерген сөзім қадымше сөзінің мағынасын ашып берсеңіздер. Жауап бере берсек бола ма? Қадымше деген енді көне сөз, мына біздің жырларымызда да кездеседі осы. Оқыды, ескіше, сауат қадымше әріптанды деген келеді ғой, сол оқыды деген мағына болу керек. Сауат ашты деп келеді. Толықтыра өтсеңіздер болады. Рахмет, толықтай дұрыс деп қабылдаймыз. Жалпы араб тілінен енген сөз. Қосатын болсам. Оқыды деген мағынаны білдіреді. Түсінікті. Енді бәріміз байқағанымыздай осы үшінші кезеңімізде өте бір тартысты өткен секілді. Біз бүгін осы жүргем, келеме, қабден, қадымше деген көнерген сөздердің мағынасын біліп, сөздік қорымызды байыта түстік десек болады. Ол үшін алдымен өзімізге бір қол шапалақ ұрып қойсақ. Енді әне-міне дегенше шешуші кезең 4-ші сайысымызға да аяқ бастық. Бұл бізде сұлу сөздің сиқыры деп аталады. Соңғы 4-ші кезеңімізде ойыншыларымызға қазақтың тұрақты сөз тіркестері беріледі, және сол сөз тіркестерді сіздер оқи отырып, оның мән мағынасын аша отырып, белгілі бір жүйелі сөйлем құрасаңыздар. Осындай тапсырма беріледі. Ендеше тағы да жылдамдықты қосайық, алдарыңызда тұрған батырманы басу арқылы жауап қабылданатын болады. Бірінші сауал. Еңбегін сауды. Тұмар тобы? Бар несін
төкті деген ғой, бар күшімен еңбектенді деген. Еңбек етсең емерсің дегенге келетін сияқты ғой, иә. Еңбегін сауды деген жалпы ол адал күн кешті Иә, деген сондай мағынаны адал күн білдіреді. кешті. Иә. Сөйлем құрап көрсеңіздер, еңбегін сауды деген тұрақты сөз тіркесін қолдану арқылы. Ол кісі халық арасында өзінің еңбегін сауып күн кешіп жүрген адам. Керемет жауап қабылданды. Келесі, базары тарқады. Базары тарқады деген дәурені өтті, қызық қалмады деген. Дұрыс айтасыз. Сондай мағынада. Жауап қабылданды. Енді осыған сөйлем құрасаңыздар. Ахан сері сол кештің соңында базарым тарқады ма деп етіп күрсінді, ах ұрып күрсінді. Керемет. Енді бір ұтымды сөйлемдердің бірі болды деп айтсақ болады. Келесі, құлағын бұрау. Алғырлар тобы. Құлағын бұрау дегеніміз ол үгіттеу деген мағынаны білдіреді. Асан Үсеннің әңгіме айту барысында құлағын бұрады. Жауап қабылданды. Енді сөйлемнің жүйелі түрде құралып отқандығына да Аяжан ханым өзіңіз мән беріп қарап отырсаңыз, қазақ әдебиетімен қаншалықты ұштастырып жатыр, соған да бір көз жүгіртіп отырсаңыз болады. Келесі, бетке шіркеу болды. Тұмар тобы. Бетке шіркеу болды деген бір қара таңба болды деген мағына ғой. Ұятқа қалдырды. Ұятқа қалдыру, күлкіге қалу деген мағына бетке шіркеу болды. Дұрыс айтасыз. Сен қыз ертең қайтып келсең, мына ел маған күлмей ме, бетіне шіркеу болды деп. Керемет. Бірден тапқырлықпен, алғырлықпен жауап берген ұтымды сөйлемдердің бірі болды. Қабылданды. Келесі, бет қабығынан биялай тоқыған. Пысық өте. Өте шебер. Шебер ісмер адамды айтады. Ісмер адамдарды айтқан, Енді сөйлем құрасаңыздар. Толқынды ел арасында бет қабығынан биялай тоқыған пысық келіншек ретінде таниды. Қабылданды. Келесі, қысқа жіп күрмеуге келмейді. Қысқа жіп күрмеуге келмейді деген шаруасы шатқаяқтап қалай болса да реті келмей атқанды айтады. Яғни қолынан келмей атыр, дәрменсіздікті айтады. Немесе бір нәрсені жетіспей жатқандығы. Жеткізе алмай. Қу дүниені жетіспеушілігі. Енді жақындадыңыздар, ол қу дүниенің жетіспей жатқандығы, кедейлік деген бір мағынаны білдіреді екен. Енді осыған өздеріңіз сөйлем құрап көрсеңіздер, қысқа жіп күрмеуге келмейді деген сөз тіркесіне байланысты. Биекені үйге түсіріп қонақ етейін десем де, қысқа жіп күрмеуге келмей тұр. Керемет. Келесі, 62 тамыры босады. Иілді деген мағынаны білдіреді. Әйгерім Абайдың алдында бір көргеннен ақ 62 тамыры босады. Бір көргеннен ақ. Енді соңғы сөз тіркесіне де келіп жеттік. Ат ізін салмау. Алғырлар тобы. Ат ізін салмау дегеніміз ол мүлдем жоғалып кету. Хат хабарсыз қалу. Хат хабарсыз қалып кету. Кешегі Амангелді ат ізін салмай кетті. Ауылымызға жолықпай. Жауабыңызды қабылдасақ болады. Енді мінеке әне-міне дегенше біздің қорытынды кезеңімізде өз мәресіне жетті. Бұл кезеңде ойыншыларымыз өздерінің бір тапқырлықтарын нағыз тіл маманы екендеріңізді дәлелдей білдіңіздер, және бір өте тартысты өткен ойындардың бірі болды десек болады. Енді қай топтың бәсі биік болды және қай топ бұл ойында белсенділік танытты деген сауалдың жауабын жалпы ортада отырған сарапшымыз Аяжан Ғалымжанқызынан сұрап білсек. Бүгінгі ойынымыз өте тартысты өтті. Ойынға қатысушы мұғалімдеріміз өзіндерінің біліктіліктерін, алғырлықтарын көрсетті. Бүгінгі ойын барысында қатысқан Тұмар және Алғырлар тобына алғыс білдіреміз. Бүгінгі біздің ойынымызда жеңіске жеткен Тұмар тобы және де бүгін тартысты ойын көрсеткен Алғырлар тобы. Сайыс бойынша Маржан сөз интеллектуалдық теле ойындар бағдарламасына белсене қатысқаны үшін Әбдікәрімова Ақерке марапатталады. Дәл осы мәтінде белсене қатысқан үшін Сейілова Эльвира марапатталады. Бүгінгі Маржан сөз интеллектуалдық теле ойындар бағдарламасына қатысып, жеңімпаз атанғаны үшін Қожбанова Айнұр марапатталады.
Дәл осы мәтінде бағдарламаға қатысып жеңімпаз атанған үшін Мылтықбаева Перизат марапатталады. Осымен маржан сөз хабары тәмам болып қалды. Бүгінгі ойынға ат салысып, белсенділік танытқан әрбіріңізге алғысымыз шексіз. Жүйелі сөз иесін табар деген біздің қазақ. Ендеше әр кезде салмақты сөйлеп, тиянақты ой айтып, ұтымды пікір білдіріп жүрейік. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс айтамыз. Осы жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті болсын. Ұстаздық жолдағы атқарған еңбектеріңіз әрдайым ерен болсын дегіміз келеді. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.